Депутат Саиров Ерлан Биахметұлы. Құрметті төраға, менің сұрағым министр Мырзаға. Сіздердің сөздеріңіз бен нақты өмірдің арасында ешқандай байланыс жоқ. Мысалы үшін, бүгін магазинге барсаңыз, Ресейдің, Беларусьтің шу жоқ, сүт өнімдердің барлығы толып тұр. Қазақстанның өнімдері қазір 5%-ке жетпейді Қазақстанда. Сондықтан біз интеграция жасаймыз деп, басқа бір елдің экономикалық мүдделерін лобби жасап жатқан тәріздіміз. Интеграция дегеніміз ол өзара айналым. Яғни Қазақстанның өнімдері Ресейде болу керек, Ресейдің өнімі Қазақстанда болу керек. Осы сіздер интеграция жасаймыз деп, Қазақстанды проходной дворға айналдырып берген жоқсыздар ма? Екінші бір сұрақ. Мынау шекарадан қазір Ресейге Қытайдың автомобильдері жүріп жатыр. Олар Қазақстанның территориясынан өтеді, және Қазақстанның өзі мәдениет жолдарын қазір бұзып жатыр. Күніне 500 машина өтеді. Енді осы машиндерге қандай да бір төлем төлене ме? Осы сұраққа бір жауап беріңізші. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Біріншіден, мына желілер, сауда желілері алсақ, біз кешеде әдей анализ жасадық. 50-60%-ға біздің өнім. Мына шұжық дейсіз ғой. Шұжық ол түсінікті. Айтып жатырмыз ғой. Қауіпсіздік, агр қауіпсіздік жағынан біздің шұжық өзіміз өндірілетін 30% ғана. Ол содан енді байланысты. Соған байланысты. Өзімізден болмаса, біз алып келеміз. Алып келмейтін болса, тапшылық болса, оның бағасы көтеретін болады. Ол біріншіден. Базарда бүкіл барсақ өзіміздің өндірушілер бар. Ол сөзсіз. Біз әдейі департамент арқылы барып, жаңағы талдау жасап қарадық. Екіншіде, мына Қытайдың әкелетін болса, Ресейге болса, қандай мемлекет транзит кіретін болса, біздің транспорттық бақылау бар. Бүкіл, мысалы, он техникалық регламент деген бар. Мына нагрузка на задний ось 40 тонна аспау керек. Одан асатын болса, онда сұрау керек. Неге мына машин біздің жолында жүргізіліп жатыр? Неге? Оны бақылау, ол административтік реттеу сұрақтар. Ол мына жаңағы интеграция сұрақтары емес. Бүкіл тауарларға, бүкіл өнімге талаптары бар. Техникалық жағынан, қауіпсіздік жағынан. Ол талаптарын қарап сақтау керек. Рахмет. Жақсы, рахмет. Сайыровтың депутатын қосыңыздар екінші рет. Қазақстанның өнімінің Қазақстанда жоғы ол министрліктің осы біздің экономикалық субъектілерімізге көмектеспейтіндіктен. Мен сізге айтайын, Ресей өкіметі өзінің шұжық сүт өнімдерін транспортировканың өзіне субсидия жасайды. Ал енді Қазақстанның, мысалы үшін, мына жердегі фермерлердің барлығы осы Астанаға, базарға алып келуге ешқандай жағдайлары жоқ. Олардың 4-5 делдал тұр. Сондықтан олар Қазақстанның мынау нарығына келе алмайды. Сіздер міне осыны шешулеріңіз керек. Бұл ұлттық мүдде мәселесі, құрметті министр мырза. Рахмет. Күзіретімізде енді айтам, не субсидия, экспортты субсидия 100% біз субсидияны жасаймыз экспортқа барсаңыз. Ол біздің күзіретімізде. Шекизат экспорт. Ол де бізде бар. Бізде де бар.